психологтар адамның әрі тағын қадамына кейген-кейміне, тіпті жеген жемісіне дейін бақылай отырып мінезін анықтап бере алады ал жазған жазуына қарап мінез анықтау үшін психологтар көмегіне жүгінудің қажеті шамалы логикалық тұрғыда ойланып баға беруге де болады дегенмен мамандардың нақты пікіріне құлақ асқанда артықтық етпес бөлек әріптер жетілген түйсіктің белгісі ал ширақ әріптер болса психикалық ауытқуды білдіреді мысалы тым тез көтеріліп кететін адамдардың белгісі болуы мүмкін үлкен әріптер көпшілдіктің белгісі ал мәйді әріптер тұйық жабық адамның белгісі ал енді жазудың келбелілігіне қарап көрсек оң жаққа қарай жазатын адамдар тез ғашық болғыш адамдар ал сол жаққа қарай жазатын адамдар көбінесе жұмбақ болып келеді ал тігінен жазатын адамдар салмақты тұрақты болып келеді қатты басып жазатын адамдар шыдамды ерік жігер адамдар Ағарын қаріптермен жазатын адамдар жігерсіз сенімсіздеу келеді ал көркем етіп жазатын адамдар ұқыпты бірақ жалтақтығы да бар әріптері бұрышты болып келетін адамдар мен-мен, өзімшіл болып келеді ал дөңгеленген әріптермен жазатындар бауырмал мейірімді келеді өзгешеленген әріптер қиялшылдықты көп армандайтын адам жайлы хабар береді төменгі ілмегі жоқ әріптер ой өрісінің кең екендігін көрсетеді ілмегі жіңішке әріптер сақтық туушылдықты білдіреді ілмегі жуан әріптер көзге түсуге тырысу әрдайым танымал болуға ұмтылатын адамдардың қолы ал енді қолтаңбаны қалай қоясыз соған назар аударыңыз асты сызылған әріптер іскер пысық адамдардан хабар береді дөңгелекпен қоршалған әріптер тұйықтық жазқаншақтықты көрсетеді соңы иреңделген әріптер бұзықтықты білдіреді соңы сызық болса эмоционалды адам. соңы жоқ болса ақылдылық үнемшілдіктің белгісі нүктемен аяқталған әріптер қырсықтықтың белгісі мәнсіз қалыпты қойылған қолтаңба сенімділік пен батылдықтың белгісі ілмекті қолтаңба қулық байқампаздықты көрсетеді сығылыңқы қолтаңба сенімсіздіктің белгісі бұрыштық қолтаңба менмендік батылдықтың белгісі сызылған қолтаңба албырттық қайраттылықтың белгісі жазудың қаншалықты түзулігіне мән беріңіз басынан соңына қарай көтеріліп бара жатса демек бұл адам оптимист адам басынан соңына қарай төмен түсіп бара жатса пессимист адам түп түзу жазатын адамдарда байсалдылық мінез бар ал түзу емес толқын сынды жазулар болса бұл қу адамның белгісі жазудың жегі бойынша егер тар етіп жазатын адам болса демек ол адам жинақ адам сол жағы тарылып баратын болса демек сараң адам болғаны кеңетіп жазатын адам бұл жомарт адам жазуының сол жағы кеңейтін болса демек ысырапшыл болғаны құрметті көрермен сіз қалай жазасыз мінезіңіз қандай